Шыға салып айттым, өте өнеріне ғашықпын бұл кісінің бұрыннан бері. Өнеріңізді бағалаймын, басымды иемін. Бірақ шыққан кезде айттым, айтпадым ма маған, мен білсем киім алып келер едім деп, себебі менде дүкендерім көп. Бәрі күшті, тек киіммен бишілер ғана ұнаған жоқ, қалған бәрі. Бишілер неге ұнаған жоқ? Керемет. Неге ұнаған жоқ бишілер? Маған ұнады мысалы. Бишілердің би ерсіз көрінеді кішкене. Қалай қызға әдемі андай не жоқ та, әдемі жарасып тұрған жоқ, киімдері дайындық жоқ екен көрінді. Олар бақытты күйде жүр ғой, Сиви ханым. Қимылы, іс қимылы өздеріне жараспайды, сосын киімдері сахналық киім емес, сосын мына кісінің әрине киімде емес әңгіме, жалпы айтып жатқам ғой, әзір қалып. Маған қыздар ұнады. Иә. Маған да ұнады деп тұрмын ғой сол. Киім туралы айта алмаймын, мен ондай нәрселерді айта алмаймын. Провожаем по углу деген сөз бар. Бишілер тапқанына Астанадан келді. Олар да бірге ұшып келді ма? Осы жақтан тауып алды. Осы жақтан бишілер тауып уақытыңыз соған бөлгеніңізге шапалақ. Рахмет. Енді кезек Қуанхан, Айгерім. Енді Айгерім, сіз жеке кәсіпкер екенсіз. Сізді бекерден-бекер қатарына қосып отырған жоқ қолдаушылар. Кәсіпкер деген сөзі бар, иә? Рахмет, үлкен рахмет. Киім алып қоймайсыздар ма? Мен түсінбегенім, бұл сонда қалай ойлайсыз? Ән байқау ма әлде мода ма деген менде сұрақ туындап жатыр, тоқтаңыз. Жан жағынан қарайды ғой енді. Сізді тыңдадым, енді сіз мені тыңдасаңыз деймін да. Жалпы бұл жұлдызды жекпе-жек деген соң, мен ойлаймын, бұл жерде ең бірінші дауысқа, талантқа мән беру деп ойлаймын. Жалпы қаншама өнер адамдарын байқап жүрміз. Әп-әдемі жалтырақ киініп алады да, бірақ шын мәнінде дауысқа келген кезде, техника келген кезде өте кішкене ақсаңдап тұрады. Әрине ол талант та емес. Жалпы талант деп қой, киімде емес талант. Сиви ханым, сабыр қазір. Жоқ, бұл жерде ешкімді ұрыспайық. Әрине маған тиісіп жатыр ғой, енді біліп тұрмын ғой, дірілдеп тұрып. Жақсы, Сиви, енді сіз өз ойыңызды айтыңыз. Қазір енді айтыңыз. Сонша эмоцияға беріліп кетті, жалпы мен ешкімге тиіспеймін. Мен ешкімді дүниемен, киіммен бөліп жатқан жоқпын. Жалпы бірінші эмоциямды айттым. Шыққан кезде киім қайда? Енді біз шоу күтіп жатырмыз ғой. Шоу күткеннен кейін әрине әртүрлі таңғалдыру керек. Жалпы дауыспен емес, талантпен емес. Шын керек керемет номер болды. Тек кішкене маған ұнамаған, иә, мүмкін мен үшін де бишілер жарайды. Ол саған бишілер ұнамады ма? Иә, кішкене минус болды. Несі ұнамады? Қуантхан айтшы, несі? Қуантхан сен өйтіп айтпасайшы, оны ұят қой. Жоқ, ол біртүрлі ойлап қалмасын басқа. Жоқ. Мен күмәндана бастадым саған, Қуантхан. Қуантхан, шынайы ойыңды айт. Жоқ, бишілер кішкене жай дайындала салған сияқты болды. Маған просто көріп жүрмін ғой неше түрлі бишілерді. Сол жағынан, жалпы ән айтуға, жалпы бұл өнерге шынымды айтсам басымды иемін Гүлсіннің алдында. Мен оны жоғары көремін. Рахмет. Бауыржан, өзің вокалдық жағдайға айтып кеттім ғой, екеуін де бөліп жармаймын, өте мықты әншілер, әлемдік деңгейдегі әншілер менің өзімнің ойыммен өте тамаша болды. Негізі әншілерге бэк көмектеседі да, по идее. Бірақ саған кішкене кедергі болған сияқты болды бэктер, керісінше. Өте мықты, өсе беріңіздер, өле беріңіздер, біздер қуанамыз. Қандай болса да сүй, көздеріңде де, сөздеріңде де болсын бақытты күй. Жүрек сезімге үй, сезім сөнбейтіндей. Жүрегіңде де, тілегіңде де болсын бақытты күй. Көңіліңде де, өміріңде де болсын бақытты күй. Бағынбайтын, алынбайтын, армандасу арман биік бір таудың болсаң, тағдырсаң, сонда ғана жейді бәрі де бал күмәнданма, жуан болып, ашылыр болып, жауыр самға, әрқашанда керек бізге от болып жаулау, жүректерді жаулау, есің бәрі бау, керек самға. Нелер ғажайып сүй, қандай болса да сүй, көздеріңде де, сөздеріңде де болсын бақытты күй. Шапалақты ұрып қаспенен, атқандай болдың мені таспенен. Көріп сенің сұлу көздеріңді, кетіп қалды мына бас деген. Жаратқандай сені басқа әлем, өзіңмен шынайы да рас күлем. Махаббатын оңайтын арақ болса, боламын сен үшін мас күнім.